Жыл соңына дейін Қазалы мен Шейлі аудандағы Қодаманов ауылына табиғи газ берілетін болады. Нәтижесінде облыстың газбен жабдықтау үлесі 67.4%-ға дейін өседі. Биыл Жосалы, Жалағаш, Тереңөзек кенті мен Шейлі аудандағы Нартай Бегежанов ауылына табиғи газ берілді. Нәтижесінде 42 мыңға жуық тұрғын көгілдір отынның игілігін көруде. Осылайша 2021 жылға жоспарланған индикаторларға толықтай қол жеткізілет дейді сала басшысы. Сондай-ақ 2022 жылға дейін бірқатар аудан орталықтары мен ауылдарды газбен қамту жоспарланып отыр. Оның ішінде Шейлі аудандағы Алғабас, Ақмай ауылдары, Жаңақорған аудандағы Бірлік, Қараш ауылдары және Қармақшы аудандағы Төретам және Ақай елді мекендерін көгілдір отынмен қамтамасыз ету көзделуде. Енді биылға жалпы 4 миллиард 100 миллион теңге қаралған осы газдандыру жұмыстарына. Оның көбісі игерілді. Жаңа өзім айтып өткендей, Шаудан орталығы газге қосылды. Шелоданда Бекежанов ауылына табиғи газ берілді. Нәтижесінде қазір 42 мыңға жуық тұрғынға осы газге қосуға мүмкіндік бар. Одан бөлек халықтың күтіп жүргені, сұрағы көп түсіп жатқаны, Наурыз Махамбет елді мекендері, оған да биыл 500 миллион теңге қаражат бөлініп, қазір мердігері анықталды. Алия сервис жауапкершіліктегі серіктестігі ұтып алды. Қазір техникалық қадағалау жұмыстарын, соның мердігерін анықтау жұмыстары жүріп жатыр.